Ғаламтордың жұлдызына айналған Гүлмира Ізбасханова көпшілікке танымал. Анасының жас кезіндегі арманы әнші болу. Түбінде Гүлмира анасымен бірге тамаша әндер орындайды. Өмірде де, өнерде де бір қалыпты Гүлмира качок және өзін қызғанатын қызғаншақ жігіттерді жақсы көреді. Ер бала стилін болашақта ол ана танғанда өзгертемін дейді. Қымбатты көрермендер, таңғы хабар бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Бүгін бізде қонақта керемет әнші, актриса десек те болады, блогер Гүлмира Ізбасханова. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Гүлмира, қайырлы таң. Ассаламу алейкум. Уа алейкум, ассалам. Ассаламу алейкум, көрші. Қалайсың? Қалай жағдай? Жақсы, шүкір, өздеріңіз қалайсыздар? Қалай? Барлығы жақсы ма? Таңғы көңіл күй. Әдем. Керемет. Ерте тұрмайсың ғой, мойындайсың? Түрінің күн тұрмай не? Сенің ана ерте тұрғандардың ше негізі көз есіп тұратын еді ғой, сенің ернің ісіп тұр ғой, е? Е, қойшы теге. Е, бұрата қойса еді. Негіз нешеде тұрамыз таңертең? Әлде әбетте тұрамыз ба? Мойындаш? Мен шындықты айта берем, 12 ғой. 12-11-ді тұра берем. 11-12. Кейді бірге шеңдетіп қалады. Бас бос кезде ұйықтап алу керек. Ұйықтап алу керек. Енді біз түнімен просто студияда жүреміз ғой. Ән іздеп. Бұлар өнер адамдары, бұлар әншілер ән іздейді түнімен. Өте. Оңай емес. Жалпы бүгінгі біздің алып отқан тақырыбымыз құпия. Құпияны сырды сақтай аламыз ба? Иә. Жалпы блогерлер мен ойымша құпия сақтай алмайды. Әрбір ісін жаңағы стористерге салып атады. Ойбай, мен бүйттім, мен сөйттім. Контент дейді ғой, мысалы анау барлық құпияны айтқан оқырмандарына қызық сияқты менің ойымша. Иә, иә. Осындай жағынан ба? А, ондай жағынан бола береді. Мен адамның сырын құпиясын деп ойлап отырмын да. Сырын болатын болса мен сақтай аламын. А так жаңалықтарым болатын болса мен сразу ғой, мен негізі өсекшімін. Мамаға бірінші айтып беремін. Іште сақтай алмайсыз ба? Иә, мамаға фрит айтам. Көрдің ба, қыздар өсекші деп айтты. Жалпы қалай ойлайсыз? Біз бағанадан бері мында талас болып жатыр. Екеуміз таласып отырмыз, пікір таласып болып жатыр. Жігіттер құпияны жақсы сақтайды, болмаса қыздар жақсы. Қайсысы? Кім өсекші? Қыздар ма, жігіттер? Қыздар ғой негізі. Қыздар ма? Неге? Қыздар ғой? Қазір менің ойымша керісінше жігіттер отырып алып, ана инстаграмын қарап, ананы әйтеуір бір әңгімелер бітпейді ғой осы. Жігіттер ол ұнатқан қыздарын ғана өсектейді ғой, біз қыздар не бар соны айта береді, мойнына береді ғой. Кез келген таңда мойнынағанда еліктейді, мойнына береді. Ерлік. Ал не дейсіз, қыздардың барлығы осылай деп отыр. Қыздар ренжімеңдер, мен ерте ұрып жүрмін де. Бүгін біздің қонағымызды көріп отырсыздар, қандай да бір сұрақтарыңыз болса жазсаңыздар әбден болады. Құрметті көрермендер, Гүлмира бүгін біздің таңғы хабарға қонақ болып келіп отыр. Өзіңіздің бір құпияңыз болды ма, өміріңіздегі бір өзгеріс жасаған қандай да бір мысалға? Сіздің образыңыз жайлы, иә, маған өте қызық болып жатыр ол құпия. Енді бұрын көйлек кидіңіз, шашыңыз ұзын болды, ал қазір образыңыз, ол сахналық образ ба, яғни ерекшелену үшін ба, көптің ішінен, әлде өзіңізге осы стиль ұнай ма, ыңғайлы ма, қалай? Негізінде осы стильді негізі мамам 7-ші класстан айтатын. Мен шашым ұзын болатын, кәдімгідей жібектей. Анаңыз өзі айтатын. Иә, мен мамаға айтатын, мама мен теріме айтамын ғой, маған болмайды қысқа шаш десем, мама, әй, сен өнер адамсың, сен әртүрлі жасауың керек, бүйтуің керек, сен кейбір осы қараш басқа елдерді көлік киіп алып та бүйтіп тұрып айтады, сен оңғасында жабысасың, жаса деп қоймады. Одан кейін бір сұхбатта айтқан болатын, бір кішкене ауырып қалған болатын, сол кезде осы шашымды алып тастадым. Содан кейін өнер жолым да, мамамның айтқаны ақылы да, бәрі жол ашылды. Жол ашылды да. Керемет. Хапана деп ұстап ағасың. Анаңыздың менің ханшайымым деп жатасыз ғой, ханшайым болатындай да бар екен. Королевам деймін. Королевам болды. Всегда не айтады, орындаймын. Айтып отырмын ғой, бір нәрсе болады ма, сразу мамаға айтамын. Сондай. Керемет. Бізбен байланысқан көрерменіміз бар екен, сізге сұрақ қойғымыз келеді. Қайырлы таң, эфирдесіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Аты жөніңіз, қай қаладан хабарласып тұрсыз? Жетісай қаласынан. Жетісайлықтар не деген белсенді, иә, бүгін? Жетісайлықтар белсенді. Мақта теріваль, мақта не болмасын? Гүлмира ханымға сұрақ қояйын деп едім. Ал, қойыңыз Гүлмираға сұрақ. Гүлмира ханым Байланыс аясынан президенті бағдарламасында қандай сезімде болды? Байланыс. Қалай болды? Бізді, короче, 12 күн
соткасыз тауға жіберді. Малдарды өрске жіберді, тура сонда зенет жіберді. Киіз үйдің бәріміз өзіміз тіктік, қолым мазы өліп кетті, бірақ мен андаймын да. Үйдің жұмысына кішкене немін да, даланың жұмысына жақсын. Давай мен андай тәуекелге ұра берім. Бәрің өрістен қашанға неше сайттың? 12 күннен кейін қайттық қа? Қарап өкет, түрімізді танымай қалдық қой. Сол күні түрім кішкене маймылдың ар жағы бер жағы болып қалды қой. Білмеймін, өйткені күннің астында жүрдік қой. Всегда күн, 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 күн. Сонда сезім күшті болды. Өйткені адам болған екен әр нәрсені көру керек, сезіну керек, білу керек. Маған ұнайды негізі. Жақсы тема. Негізі анау. Мен Гүлмираға риза болам, әрдайым бір көңіл күйде, керемет, настроение, күш-қуатқа толы деген, энергетика деген, ұрт тұрады. Сен қақтың аласың оның бәрін ұмыс? Халқымдан алам, дейді. Жағы мамамнан алам. Мамамның өзі осындай. Білем, иә. Энергичный, андай, прикольный, андай, жақсы да. Білмеймін, мамам, люблю, обожаю. Мама тартқам дейсіз ғой. Иә. Енді мына жаққа барлығы сұрақтардың барлығы Гүлмираға келіп жатыр. Енді жауап беріп кеттік қой мына сұрақтарға. Гүлмира, шашыңызды неге қысқарттыңыз? Анамнау деген сұрақтарға ары қарай кеттік. Тағы да сұрақтар болса. Жария болған халық білетін құпияңыз бар ма? Құпиям? Құпиям жоқ. Сырларыңыз ештеңе жоқ па? Сырым ба? Жеке өміріңіз? Жеке өмірімді айтайын ба? Басым бос! Басым бос, е? Басым бос, е? Білмен, анағыр, бұрынғы образыңмен қоса мінезде өзгерген ба дейді? Әлде өзінің қалыптасқан мінезім ба дейді? Жоқ, мен шашым ұзын болса да мінезім осында болады. Жоқ, Гүлмира, онда емес еді. Баяғы жүрген өнер академиясында Гүлмира жүрген кезде шашы ұзын кішкене тұйықтау болатын. Мен ұялшақ едім. Ұялшақ тұйықтау болатын. Бірақ мен жақсы, мен еткен сұмысал сені танымаймын ғой, ал сенімен танытын болса, мен сұразы түк-түк-түк болып көтетін. А танымайтын адамдан алында? Әркім яшыла бермейді. Иә, иә, сондай арғарай жалғастыра бөріндер. Мен қаз сұрақтау өмісіндерге. Қандай жаңалықтарыңыз бен бір құпия емес жаңалықтарыңыз бар шығар мүмкін? Бүгінгі жаңалығым тұсау кесер жаңа ән бірінші семкіда бірінші рет орында деп тұрым. Біздің арнада. Сіздердің арнада. Біздің бағдарламада. Ән айтып үлгірмей қамайық? Ән айтып үлгіреміз ғой? Үлгіреміз, үлгіреміз. Көрермендерімізге арнап керемет бір тілектеріңіз, жылы лебіздеріңіз болса. Сіздерді өте қатты жақсы көрем, мені қолдап жүргендеріңізге алғысым шексіз. Аман болайық, бар болайық, әрқашан жолымыз ашық болсын, көңілді болайық. Кез келген проблема шешіледі, сондықтан көңілді болайық, аман болайық, ораза қабыл болсын. Ой, рахмет, қандай керемет. Көп рахмет. Ажатты, барлық керемет жақсы тілектер айтып жатыр, әнді жақсы айтады, кез келген әнді орындай алады, Гүлмира алға деп керемет тілектерін жолдап жатыр. Оқысаң болады бір екеуіне? Е, оқи кетейін, е. Кез келген әнді Гүлмира өте керемет қып орындайды дейді. Гүлмира, қатты азып кетіпсің, кішкене салмақ жинашы өзіңе дейді. Қатысыватым, жинау үшін. Енді мұдай күш-қуатты әрқашан қозғалыста болып, әрқашан осы қозғалыста болып, семіру мүмкін емес сияқты. Асхат, саған кеңес, кішкене қозғалысыңды көбетесің ғой деймін. Менде неше ауруым бар, Айнұр. Көршіңнен. Қойшы осында енді. Болды, екеуміз бірге жүгіреміз кешке қарай. Ары қарай кеттік. Шығармашылық табыс тілейміз, мықты денсаулық тілейміз Гүлмираға деп жазған екен. Аха, кез келген экспериментке дайын жан дейді. Әрі қарай кеттік. Бізге көптеген көрермендер жаңа бүгінгі тақырымыз жайлы пікірлер жолдап жатыр ғой. Өкінішке орай барлығын оқып үлгермедік. Ренжімеңіздер, бірақ міндет түрде келесі бағдарламаларымызға міндет түрде белсенділік танытып, пікірлеріңізді жолдаңыздар. Маған не болды, менің күш-қуатым таусылайын деп тұр ғой. Жолдаңыздар. Кішкене қуат алғайшы сізден. Тегім беремін. Енді екі жеңімпазды тез анықтап жіберейік. Маған бағанағы мұғалім жайлы пікірін жолдаған Ботагөз атты сіңіліміз Шу ауданынан құттықтаймыз. Сізді бүгінгі жеңісіңізбен. Және мен айттым ғой сізге. Есімі? Айтқали Избаев. Айтқали Избаев. Менің құпиям дейді. Айлығымды ай сайын үйге толық апармайым деген осындай құпиясы бар екен өзің. Осыған ана сыйлықты беретін болды. Керемет.